Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, біз бағдарламамызды бастаймыз. Біздің бүгінгі мейманымыз саясаттанушы, болашақ республикалық қозғалысының төрағасы Дәурен Бабамұрат. Дәке, қош келдіңіз студиямызға. Қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Бәрекелді. Дәке, енді сізді тәуелсіздік кезеңінде бір қалыптасқан бір жаңа буынның бір көшбасшысы дейміз ба, бір тұлғасы дейміз бе екен, солай танылып қалдыңыз ғой. Енді осы сіздің қозғалысыңыз жаңағы айтқан болашақ деп аталады. Осының себебі бір символикалық па, мәні бар ма осының? Әрине. Біз болашақ қозғалысын 2005 жылы құрдық. Биыл мына 2015 жылы аяқталып жатыр, 2016 жылы басталып жатыр. Құдай қаласа, біздің болашақ республикалық қозғалысының құрылғандығына 10 жыл толды. Неге болашақ? Ол кезде жас болдық. Және 2005 жылы үлкен үмітпен болашаққа қарадық, және болашағымыз жарқын болады деп сендік. Сол себептен болашақ деп атадық. Осы сіздердің болашақты осы болашақ бағдарламасы бір стипендианттармен кейде шатастырып жатады. Әрине, ол мақсаттарыңыз бөлек, бір дегенмен бір ұстанымдарыңызда бір бірізділік бәрібір бар шығар. Ұстанымдарымызда бірізділік жоқ. Біз о бастан жаңағыдай болашақ бағдарламасына көп өзгертулер енгізу керек деп те біраз ұран тастап көтерген болатынбыз. Осы бір қоғамдық жұмыстарды, ол жастардың болсын, жалпы елдік қоғамдық болсын, бір жалпы қоғамдық жұмыстарды бір көтеруге, мойныңызға алуға не себеп сізге, не түрткі, неге қажет бұл сізге? Енді мына бір орыстарда бір сөз бар ғой, обостренное чувство справедливости дейді. Ол немен келетіні, қалай келетіні әркімге, енді ана адамның жаңағыдай қалыптасуына байланысты екен де негізінен. Мен сөздің шыны керек, мынау Кентау деген қалада тұрдым. Мынау оңтүстік Қазақстан облысы, Кентау деген қала бар, Түркістан аумағында, Қаратаудың етегінде біздің туған жеріміз. Сол біз Кентауда 90-шы жылдардың басында, Қазақстан тәуелсіздік алған жылдары, мен сонда 14-ші мектепте оқыдым, 12-ші мектепте оқыдым, 14-ші мектепте оқыдым. Сонда мына бірден 93-94-те свет өшіп қалды, жарық. Бірден жарық өшіп қалды, бірден газ өшіп қалды, бірден сонда әйтеуір елге келіп жаңағыдай бір жоқшылық қырғидай дейді. Сондай кезде мына бала күнімде болса да мынаның барлығы қайтадан жарық жанса екен, газ келсе екен, тамақ көп болса екен, жақсылық көп болса екен, адамдардың көңіл күйі күшті болса екен деген сияқты сезім баланың бойында қалып қояды екен. Менің кейінше түсінгенім де, кейінше сонымен бірдеңе өзгертуге тырысамын, бірдеңе жасауға тырысамын деп, кейінше 95-96 жылдары, 96 жылы Алматыға көшіп келдік. Алматыға көшіп келген кезде де басында жағдайымыз мәз болған жоқ. Ол кезде де жаңағы осы бір жаңағыдай қиналған адамдарды көріп тұрып па, бір қоғамға бір өзгертулер енгізсем екен деген сияқты іштей бір түйсік қалып қояды екен. Сол түйсік жетеледі ма, кейінше саясаттану мамандығына түстік. Саясаттану мамандығын бітіріп осындай қоғамдық жұмыс төңірегінде болашақ деген республикалық қоғамдық қозғалыс құрайық деген ұсыныс түскен кезде мен бірден кірдім. Кейінше осы ұстанған бағытымнан айныған емеспін. Міне 10 жыл болды жұмыс істеп келе жатырмыз, Құдайға шүкір дейміз. Азды көпті істеген істеріміз, жұмыстарымыз бар. Бірақ та неге деген сұраққа келетін болсақ, ол ана бала болып өсіп келе жатып, индивид болып, тұлға болып қалыптасу барысында адамның өмірі оның болашағына қатты әсер етеді екен, менің түсінгенім. Бір жағы мұны сұрап отырған себебім, дәке, қазіргі жастардың бойында бір қоғамда, бір елде бір проблема болып жатса, бұның маған қатысы жоқ, бұл енді басқа біреудің проблемасы деген сияқты қарайтын бір көзқарас бар сияқты. Осы қаншалықты бір қауіпті синдром? Ол өте қауіпті синдром. Өте қауіпті синдром, жаңағыдай өз үйімнің ішінде бәрі жақсы болса болды, қоғамда болып жатқан дүниелер мені қызықтырмайды деп үлкен жаңағыдай тас сарай салып алып, тас сарайдың сыртынан тас қорған салып алып, ішінде өмір сүріп жатқан адамдар жоқ емес. Яғни қоғамның мәселелері оларды мүлдем қызықтырмайды. Бұл өте қауіпті синдром. Бұл дәлелдеуді қажет етпейтін аксиома. Енді жастардың бойына осы бір қоғамға жақсылық шаша жүруге, елге көмектесе жүруге деген сияқты бір құндылықтарға қалай шақырамыз? Қалай насихаттаймыз осы? Дұрыс айтасыз. Міне енді бұл ең үлкен мәселе болса. Бұл да жаңа айтып отырмын ғой, тәрбие мәселесі. Қайтадан айналып келген кезде тәрбие мәселесі. Ең біріншіден бұл жерде мысал. Жақсы мысал керек.
жақсы тәрбие керек. Жақсы мысал мен жақсы тәрбие. Осыдан ешкім әлі аттап кете алған жоқ. Баяғыда Әл Фараби бабамыз айтып кеткен дүние. Бірақ та заман өзгерген сайын адам да өзгереді. Сүйдет таған жаңында тәрбиеден кетіп қалады бірде, бірде мысалдан кетіп қалады. Біріншіден дұрыс мысалды көрсету бар қоғамға және жастарға. Екінші дұрыс тәрбие беру бар. Жақсы істеген істеріңді, амалдарыңды халыққа түсіндіру бар. Міне осы менің ойымша әлде де жетіспейді. Әлде де бұл жерде жандай мардымды жұмыстар жасау керек. Иә, дәл осыны сұрайын деп отыр едім, Дәурен мырза. Осы жастармен сөйлесе қалсаңыз, бір 20-дағы ма екен, 25-тегі ма екен, бір аға буын өкілдеріне бір кішкене бір өкпелері болып жатады. Енді әдеттегідей жаңағы толқын қуат деген сияқты, үлкендер, ересектер жағы осы жастарымыз білімсіз болып баратыр деген сияқты ойларын айтып жатады. Енді ол жаңағы баяғы папирустардың өзінде бір жастар бұзылып кетті деген сөз бар деп айтып жатады ғой. Бірақ дегенмен осы бір түсініспеушілік, осы бір арада бір көпірдің болмауы неден шығып жатыр? Біріншіден қоғам өзгерді. Мысалға 20 жыл бұрынғы Қазақстан ол не емес. Бүгінгі Қазақстан мен 20 жыл бұрынғы Қазақстанды салыстыруға болмайды. Яғни біздің мемлекетіміз, қоғамымыз жаңа даму кезеңіне өтіп жатыр деген сөз. Яғни аға буын өзінің істейтін істеді, жақсы, жаман, бірақ та бізге мынандай тыныштығы бар, әл-ауқаты көтерілген, қарны тоқ, көйлегі көк қоғамды бізге қалдырып жатыр. Енді бірақ та дәл ағалар сияқты жұмыс істейтін болатын болса жастар, ол қате болады. Яғни басқа, мүлдем басқа қадамдарға жет. Яғни қазір әлем өзгеріп жатыр. Әлемнің ішінде Қазақстан өзгеріп жатыр. Әлемдік саясатта Қазақстанның орны мен рөлі өзгеріп жатыр. Сол сұрақтарға адекватты жауап беретін жастар керек. Сондықтан оны аға буын түсінеді. Яғни өздері емес, өздерінен де көп жұмыс істеу керек мына жастар. Сөйтіп жастардың соны күтеді, бірақ жастардың бойында ол жоқ. А жастар аға буын және қоғам өмір бүгінгі заман олардан не сұрап тұрғанын түсінбейді жастар. Сөйтіп жастар қазір мойындау керек. Мынау 40-ты алқымдап қалған, 30-дан өтіп қалған жастар біз ертең не істейміз? 10 жылдан кейін әлемдік саясат қандай болады? Қоғамдық саясат қандай болады деген сұраққа әлі жауап жоқ. Ой, осыны түзейік. Мынау қоғамды мүлдем қазір өзгеріп келе жатыр. Соған сәйкес қимылдайық деп ұран тастап отқан жастарды, орта жастағы жандай, жігіт ағасына жақындап қалған жастарды көріп отырған жоқпыз. Мойындау керек. Үлкен буын, аға буын бізге осындай жақсы қоғамды, тәуелсіз бейбіт қоғамды бізге қалдырып жатыр дедіңіз ғой. Енді осы бейбіт қоғам ол бізге жастарға ғана емес, біздің ұрпақтарымызға да керек қой. Енді осы арада сіздің біздің алар бір міндетіміз қандай әрбір қазақстандықтың қазіргі? Ең үлкен міндет бұл жерде жаңағыдай мынау бейбітшілікті сақтап қалу. Бұл ең бірінші жаңағыдай осы бізде айтып жатады ғой. Бейбітшілік, бейбітшілік деп айтады, бейбітшілікті жаңағыдай бізге ешкім жасап берген жоқ, онсыз да ешкім болмаса да бейбітшілік болады деген сияқты. Олай емес. Бейбітшілік үшін сағат сайын, секунд сайын күресу керек. Бейбітшілік үшін сағат сайын, секунд сайын жұмыс жасау керек. Сондықтан міне аға буын бізге бейбітшілікті берді. Осы бейбітшіліктің біз жалауын түсірмеу керекпіз бірінші мәселе. Екінші мәселе жаңағыдай тұрақты, үдемелі экономикалық даму. Халықтың әл-ауқатын жақсарту. Бұл миллион рет қайталанған сөз. Бұл миллион рет қайталанса да, миллион бірінші рет біз оны қайталау керекпіз деген осы уақытта жұмыс жасау керекпіз. Қазіргі Қазақстанның геосаяси жағдайын бір Абылайдың заманымен салыстыратын адамдар бар. Осыған келісесіз ба сіз? Келісем. Абылайдың заманымен салыстыратын адамдар бар, келісем. Мынау Абылай ханның заманында мойындау керек, мынау Ақтабан шұбырынды болды. Ақтабан шұбырындыда әртүрлі есеп бойынша қазақ халқы 3-2-3-2-ден айырылып қалды. Оның бәрі қырылып қалған жоқ, көбі көшіп кетті. Мынау Ташкент асып кетті, кейін барып мынау Сурхандариядағы неден өзбектің арасына қосылды, Ауған асып кетті, Түркия асып кетті, Түркмен асып кетті, Орыс асып кетті, Еділ асып кетті, Балай асып кетті. Бір жалпы қазақ халқының 3-2-ден айырылдық. Кейінше Абылай ханның даналығы бұл мынау орыс пен Қытайдың арасындағы Орта Азия мен және мұсылман елдері дейміз ғой енді. Ислам елдері бар, Қытай бар, Ресей бар, соның үшеуінің арасында қарама-қайшылықты ұтымды пайдалана отырып, Абылай хан елдің санын асырған. Анау Өзбекстанға алып кеткен көп қазақтарды қайтарған. Ол туралы деректер көп. 1765 жылы Ташкенттен арасып Самарқан Бұхарға барады Абылай хан. Сонда көп елді қайтарады бері қарай. Сонда бұл деген мынау оралмандар дейміз ғой. Оралмандарды қайтарды Абылай хан бірінші, екінші мына үш әлемнің ортасындағы алауыздықты ұтымды пайдалана отырып шекараны бекітті. Негізі алғашынан жаңдай ауыз екі тілде болса да шекараны бекіткен Абылай хан Қытай мен Қазақстанның арасындағы шекараны бекітті, Ресей мен Қазақстанның арасындағы, Қырғыз мен Қазақтың арасындағы шекараны. Олар қырғыз бауырлар таудан түспейді, біз тауға шықпаймыз деген секілді. Өзбек пен Қазақтың арасындағы шекараны алғаш Абылай ханның заманында
бекітілді деп айтуға болады. Ал шарттар жасалды сол кезде. Қазір біздің елбасымыз осы Абылай ханның сол дана саясатын дәл осы тұрғыдан арғы жұмыстар жасады. Қытай мен Қазақтың арасында шекара бекіті, Ресей мен Қазақтың арасында шекара бекіті, Қырғызбен жалпы біздің Абылай хан алғы шартын жасап кеткен шекараны біз қазір шегелеп нақтыладық. Бірінші мәселе, екінші мәселе, мынау біздің елбасымызды оралмандарды елге қайтару бағытында үлкен жұмыстар атқарды. Олар жалпы бір қарағанда жұмыс аз жасалған сияқты, бір жандай оралмандарға сырттан келген қандас бауырларымызға көңіл аз бөлініп жатыр деген жаңсақ пікірде жоқ емес. Ол мүмкін, ол әрине ол ары қарай да күшейте беру керек, бірақ та фактіге қарсы шыға алмаймыз. Қазақстан тәуелсіздік алғалы бері миллионнан аса сырттағы қандастарымыз елге оралды. Бұл өте үлкен көрсеткіш және жетістік. Қытайда отырған, Өзбекстанда отырған, Қырғызда отырған, Түркменде отырған, Ресейде отырған, Түркиядан да қаншама, Иранда отырған қаншама бауырларымыз елге қайтып келді. Бұл үлкен жетістік. Сондықтан Абылай ханның жаңдай сарабдал саясатын белгілі бір тұрғыда жаңдай қайталады деп айтуға әрі сөзсіз болады. Тарихтан осы күнімізге оралайық, әке. Енді жастардың бойындағы біраз кемшілікті тізіп айттыңыз. Дегенмен, сіз дәрігер болсаңыз, біздің бүгінгі жастарға қандай диагноз қояр едіңіз? Мен бүгінгі біздің жастарға біріншіден немқұрайлық диагнозын қоюшы едім, бірінші мәселе. Екінші мәселе, патриотизм жоқ деген диагноз қойшы. Өткенде қайбір жылы Ерлан Кәрин ағамыз өте бір жақсы мақала жазды, қателеспесем, Время газетінде. Патриотизмді, елдің ішіндегі патриотизмді пайызбен өлшепті. Бұлғаншалықты дұрыс. Патриотизм пайызбен өлшене ме деп. Өте дұрыс және орында Ерлан ағамыз сол мақаласында бұл мәселені өте жақсы көтерді, айтты. Дегенмен салыстырмалы түрде ғой бәрі зат. Мына Қытайдың патриоттарын көріп жатамыз. Қытайдың жас жігіттері жаңында елдің, ұлттың мәселесін айтқан кезде жылайды еңіреп, әлі күнге дейін жылайды кәдімгідей. Ойбай-ай, ойбай деп. Мұны мен ақшыта болдым, мен Қытайда болған жоқпын, бірақ естідім жігіттерден, бауырымыз барып келді, мұны көріп келгенбіз. Бірақ Америкада болдық, Америкада тәуелсіздік күні болды, 6 шілдеде, сол кезде мен ақшыта болдым. Елдің патриотизм деген сұмдық қой, әлі күнге дейін жаңағыдай тәуелсіздік күні деген соншалықты қатты қастерлейді ақштықтар. Кәдімгідей тәнті боласың. Содан кейін анау жаңа ғана бір видео бәріміздің көз алдымызға келіп, анау жас жүрген бір видео бар, 2001 жылы жаңағыдай екі мұнараға ұшақ соқтығып, Нью-Йоркта үлкен қайғылы трагедия жағдай болды. Сол кезде ана бір дәу жаңағыдай бір мінезді американдық ақштық дейміз ғой, жаңағыдай семізде бір ақ қуа келген ақштың жігіті үлкен көпірдің үстіне тұрып алып, ақштың дәу жалауын алып тұрып, күні бойы бүйтіп жаңағыдай бүйтіп желбіретіп тұрды ғой. Бұл не? Ана жігіт өзі жылап тұр. Ол видео әлде де бар. Ана жігіт жылап тұр. Ол не? Ол деген патриотизм. Мен біздің жастар дәл сондай патриоттық сезім әлде де бойларында болса екен деймін. Мынау Түркияның өзінде футбол болып жатқан кезде де білеміз. Ана мына тәуелсіздік күні басқа мерекелер болып жатқан кезде дәу жаңдай қанға боялған, Ататүрік жасап берген қанға боялған жалауларын 5 қабатты, 10 қабатты үйден жерге қарай лақтырып қалып қалады оны. Жалау бүкіл бір қабырғаны басып қалады. Бұл не? Бұл патриотизм. Неге бұл керек? Бұл отан сүйгіштік болмайтын болса, жа патриотизм, отан сүйгіштік болса, қалғанның бәрі дал болса. Жеке жандай қарынның, қарахан басының қамын ойлаған адам, ол ешқашан жетістікке бармайды. Патриотизм бәрібір болу керек. Сондықтан бізде осы әлтіріп кетті. Бізде осы әлтіріп кетті. Бізде немесе жандай енді біздің климат бәрібір суықтау ғой. Мүмкін сол сыртқа шығып өзінің дұрыс көрінісін таппай ма. Бірақ та енді алғы шарттар бізде де бар ғой. Геннадий Головкиннің жекпе-жегін 3 миллион қазақ көріпті дегенде біз қуанып жатамыз. Бірақ бәрібір әлде де патриотизмді күшейту керек бірінші мәселе. Екінші, біздің жастар немқұрайлықтан арылу керек. Далада жүрсің ғой, мынау көше кімдікі, мынау көше сенікі. Түкірме, қоқыс тастама. Ана жерде біреумен біреу төбелесіп жатыр ма, барып ажырат, ол сенің бауырың. Ана жерде жемқорлықтың жағдайы болып жатыр ма, барда көрсет. Бұл сенің ақшаң. Ертең бұзақылар шығып көшені қиратып жатыр ма, мысалға. Барды тоқтат, аралас. Неге? Себебі мынау сенің қоғамың. Деп айтатын адам керек, соған еретін жастар керек. Біздің жастарға қазір негізінен не құнды, оларды не қызықтырады қазір? Жаңдай қоғамның 5% ғана ойланады, 95%-ы 5%-ның артынан жүреді деген бір жақсы бір сөз бар ғой социологтарда. Әлеуметтанушыларда. Мен сонымен келісемін. Соңғы 10 жылда
бізде жаппай шоудың қоғамы болып кетті. Қоғамда жандай немқұрайлықты жаппай шоуға жандай ойын сауық 40 күн ойын 40 күн той дейміз ғой. Сондайға жастарды итермелей береді. Кейінгі жылдары сіз басшылық ететін қозғалыс қазақ қыздарының бір ар намысы жайлы бір жиі мәселе көтере бастадыңыздар. Осы мәселе бір қатты асқынғанының белгісі ме бұл? Енді статистикадан келтірейік. Біз 2006, 2007, 2008 3 жыл қатарынан бірнеше рет мынау жасанды түсік дейді, абортқа қарсы митингтер жасадық. Енді ол кезде бір жастық албырттық па, 2005-2006 жылдары мен 22-де, 21-22-де мен де мәселен. Неге біз сол кезде жаңағыдай ат ойлап шаптық? Себебі статистикаға үңілетін болсаңыз, 90 жылдардың аяғы, 2000 жылдардың басы Қазақстанда жаңағыдай ананың жатырына бітіп, туылған балдардан туылмаған балдардың саны көп. Құдай өзі кешірсін, енді 200 мыңға жоқ бала туылып, 250 мыңға жоқ жасанды түсік аборт жасалғанда кездер болған жылдар Қазақстанда. Бұл дұрыс па, бұрыс па? Бұл әрине бізде енді біз бәрін апарып қызға тірей береміз ғой. Қыз кінәлі деп. Бұл жерде мен тек қана қыз кінәлі деп ойламаймын. Немесе мен қазақтың қызын осы жерден кінәлаудан аулақпын. Жалпы қоғамның дерті, жалпы заманның дерті, ер жігіттің де қателігі бар, қыз баланың да қателігі бар, ата-ананың да қателігі бар. Бірақ та болған нәрсе, бар нәрсе бар. 200 мың бала туылды 90 жылдардың аяғы. 201 деген мінді, 250 мың жасанды түсік жасалды. Дұрыс па, бұрыс па? А көшеге шықсаңыз, көшенің барлығында жазып қойған, сол кезде жарнамалар болды. Аборт за 10 минут 1000 теңгеге деген сияқты. 1500 теңгеге аборт деген сияқты. Бұл сондай жарнамалар тұрған, сіз сенесіз ба? 2000 жылдардың басында. Сондықтан біз сол кезде қазақтың қазақ аруы, жаңа алаш аруы, алаш аруының кодексі деп соны жасағанбыз. Қазақтың қызының ары бұл қашанда биік. Қазақ қызының ары ол қазақ жігітінің де ары. Қазақ қызының ары ол ұлттың ары, бұл мемлекеттің ары. Деген сияқты мәселе көтеріп, бұл жерде бірақ бәрі тек қана қызға байланысты емес, жігіттердің арасында қаншама түсіндірме жұмыстарын жасадық. Үкіметке қаншама хат жаздық, жасанды түсіктерге тосқауыл қойыңыз деп. Мүлдем жаңдай тоқтату керек деп. Бірақ Құдайға шүкір 2009 жылы мынау денсаулық сақтау министрлігі заң қабылдап, жасанды түсікке үлкен шектеулер қойылды. Яғни 12 аптадан асып кетсе жасанды түсік жасауға болмайды, ерекше жағдайлар болмайтын болса. Оның бағасын өсірді, 40-50 мың теңгеге дейін апарды. Басқа жағдайларды күшейтті, жаңдай дәрігерлерге айтты, көп дәрігерлер қазір түсіндірме жұмыстарын жүргізеді, жаңдай баламен психологтар түсіндірме жұмыстарын жасады деген сияқты, көрдіңіз ба? Сондай сол кезде біз осы мәселені көтердік, көрдіңіз ба? Қазір өзі бір жастарды кітап оқымайды деп кінәлаймыз ғой. Осындай жастар кітап оқымайтын кезеңде сіздер бір газет журнал шығарып жатырсыздар. Осы өзін қаншалықты ақтап жатыр? Құдайға шүкір, жастарын деген журнал шығарамыз, ол журналымыз өзін өзі ақтап жатыр. Бірақ та журнал... Ол бір қаржылық тұрғысынан ғана сұрап отырған жоқпын. Иә, қаржылық тұрғысынан, екі мәселенде, рухани мәселесінде, қаржы мәселесінде, алай кетейік, бірінші қаржы мәселесіне келетін болса, Құдайға шүкір, қаржы мәселесінен жастардың журналы өзін өзі ақтап отыр, болашақ қозғалысын асырап отыр деп айтсақ та болады. Бірақ та бұл жерде бір ноу бар, жандай журналымыз өзін өзі ақтау үшін біз бірінші бетіне жұлдыздарды шығарамыз. Қайтадан жаңағы шоу қоғамы, той қоғамы, әйтпесе журнал өтпейді. Заман сондай болып тұр. Енді сондықтан журналдың тең жарымын біз жұлдыздарға береміз. Қалған тең жарымында өзіміздің ол бастағы идеологиялық ұстанымдарымызды ішіне кіргіземіз, ішінде айтамыз, ішінде көтереміз. Міне сондай мәселелер бар. Кітап демекші, өзіңіз қандай кітап оқып жатырсыз қазір? Енді мынау соңғы қолыма алған кітабым мынау Дүкенбай Досжан ағамыздың жақсы бір таңдамалы кітап, не әңгімелерінің жинағы шыққан екен. Соны алып оқып жатырмын қазір. Неге осы кітапқа бір назарыңыз түсті? Мен сөздің шыны керек, енді алдап қайтамын. Бір дүкенге барсам, кітап дүкенінен естіп қалдым, кітап дүкенінде уценка дейді ғой жаңағы. Жеңілдетілген бағамен кітаптар сатылып жатыр екен. Соны барсам, көп кітаптар тұр екен, ананы алдым, мынаны алдым. Сонша Дүкенбай ағамыздың қалың бір әдемі қоңыр кітабы тұр екен. Енді 50% жеңілдікпен ба сатылып жатыр екен, 5-10 мың теңге тұратын кітабы. Сол қатты қызықтым да, әдемі кітап екен. Дүкенбай ағамыздың бұрын оқымаған ойында көреді. Соны алдым. Сөйтіп енді соның бағасының арзандығына қарап алдым бір жағынан. Екінші жағынан енді ағамыз бұрыннан білеміз, бұрын оқымаған, бірақ енді оқиын деп. Өте жақсы. Мықты, өте мықты. Осы әдемі қартаю деген сөзді біз жиі айтамыз, жиі жазамыз.
Бірақ енді адам 60-қа келгенде аяқ астынан бір ақсақал, 70-ке келгенде бірден өзі кемеңгер болып кете бермейді ғой. Оның іргетасы бір жастық кезеңде қалану керек. Осы әдемі қартаюға сіз қазір өзіңіз қандай алғы шарттар жасап жүрсіз? Енді анау қарттықтың күйі қандай болатынын білмейміз әлі, қартайып көрген жоқпыз. Бірақ та мынау неде бұл жерде қайтадан мынау бабаларымызға үңілеміз ғой. Мәселен, мына Сүйінбай жыраудың, Қашаған жыраудың жанды бұлар енді біраз жасқа келген, біраз өмір көрген, біраз жасаған қазақтың марғасқа ақындары ғой, жыраулары. Сонда Сүйінбайда да бар, Қашағанда да бар. Екеуі де айтады жандай, қарттық туралы айтады жандай. 40-қа келгенде мұлай болдым, 50-ге келгенде мұлай болдым деп. Сонда екеуінен де ұққаным, Сүйінбай Қашағаннан да Сүйінбайдан да ұққаным жандай, игі істер жасау керек. Игі істер. Игі істерің қаншалықты көп болатын болса, соншалықты әдемі қартаясың. Бірақ та қарттық орыстар айтып жатады, старость не радость деп. Сол сияқты қарттық, ол қарттықтың аты қарттық. Бірақ та Сүйінбайда да, Қашағанда да керемет сөздер бар. Бұл кісілердің жырларында үңілсеңіз, жаңағыдай жастар туралы айтып келген кезде, олар 60-тың өзін әлі бір жігіттік санайды. 60-тық кезім болғанда деп, жаңағыдай Сүгірде де бар осы, Сүгір жырауда да. 60-тық кезім болғанда атқа мініп әлі талай жерге барар едім деген сияқты сөздері бар. Сондықтан қартаюға әлі асықпаймыз. А бірақ та жаңағы кісілердің түйгенім игі істер көп болу керек. Игі істерің қаншалықты көп болса, жас күніңде қартайғанда соның рахатын көресің. Яғни пейнеттену керек, соның зейнетін көресің деген сияқты. Неден қорқасыз? Менің бойымда қорқыныш жоқ емес, бар. Бірақ та мен онымен ешкіммен бөліскім келмейді, сөзім шыны керек. Менің қорқыныштарым мен де. Бірақ ол жаңа қорқыныш сезім кез келген адамда болады. Бірақ кез келген адам өзінің қорқыныш сезімін контроль дейді ғой, жаңағыдай бақылауда ұстауға тырысады. Мен де өзімнің қорқыныш сезімдерімді бақылауда ұстауға тырысамын. Онымен үнемі күресемін. Бірақ оны сыртқа айтып бөліскім келмейді, сөзім шыны керек. Ал қандай арманыңыз бар? Мен осы арман деген сөзден соңғы кезде қашып жүрмін де. Менің мақсаттарым көп. Себебі арман ол қиял екен. Фантазия дейміз ғой. Арманның орындалуы екі талай. Арман дегеніміз не? Ол о бастан 90% орындалмайтын дүние арман екен дағына. Ал 90% орындалатын, яғни сенің қолында тұрған дүние, ол мақсат екен. Сондықтан осы әлдекімдер қасында жүрген азаматтар, менің осындай арманым бар десе, мен тәйт деп тоқтатып қоятын кезім бар. Мен айтамын, арман деме, ол мақсат, яғни сен оған қол жеткізуге болады. Арман қиял, фантазия дейміз, ол сенің қол жеткізуің екі талай, яғни ол саған байланысты емес арманның орындалуы. Ол арман деп қиял, мақсат жанды сенің алақаныңда, Алла тағала саған берді, сенің алақаныңда тұрған дүние. Амал етсең жетесің деген сөз. Сондықтан мақсаттарым көп. Бәрекелді. Рахмет әке, осылай студиямызға келгеніңізге уақыт бөліп алғыс айтамыз. Ісіңізге табыс, өміріңізге береке тілейміз. Рахмет, сізге де рахмет. Құрметті көрермендер, бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, біздің сұхбатымыздың жазбаша нұсқасын Республикалық Жас Қазақ ұлттық апталығының алдағы сандарынан оқи аласыздар. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.